Всем привет! Бүгінгі біздің тақырып только жаңағы айырылысып кеткен болмаса екеулері көбіне ұрысып қаласың да, сосын екі жаққа кетіп қаласың ғой, забокировать етіп жан жақтан. Вот содан кейін қиналып жүресің да, неге ол адам енді мені істемей ма, мен жақсы көрмей ма деген сияқты сондай ойлар болады ғой. Вот сондай темада бүгін соны қарайтын боламыз. Жүріп жатыр ғой, иә? Жүріп жатыр екен. Так. Төрт вариант болады. Білетін шығарсыздар, қалай таңдау керек екенін. Интуиция 1-2 секундта ғана не алады, жұмыс істейді. Сондықтан да дұрыстап таңдағандарыңызға да байланысты. Так, бірінші вариант. Екінші вариант. Үшінші вариант. Түсіп жатыр ма? Төртінші вариант. Кән, көрейін. Дұрыс көрінбесе де бұл. Біреуін таңдаңыздар. Бүгін менің карталарым сөйлеп сеп тұрған сияқты ғой. Прям меня волнительный, прям бір чувство, как будто біреулеріңізде бір жағдай болып жатқан сияқты да. Мен бір түрлі сезініп отырмын өзімді. Кажется, қазір трэш болады сияқты ғой. Ауыр тақырып не болса да. Паузаға қойып таңдасаңыздар да болады. Бірінші вариант. Уход из отношений, конечно же. Как будто бір болмайтын нәрсе екі жаққа айырылып кеткен сияқтысыздар да. Өте көп эмоций, өте көп ұрыс керіс, недопонимание. Бұл жерде екеуіңізде барлығы күшті болған. Только ол адамның болмаса сіз жақтан бұрынғы жүрген адамдарыңыз бар ғой, бывший айларыңыз, мысалы бывший, вот солар кедергі болған, араға екі ортаға түскен. Болмаса ол еркектің ой, какой екеуіңіздің біреуіңіз жаңағыдай изменамен ұстап тұрсыздар да, сол үшін де айырылысқансыздар. Қазір енді прям беспокойство, түнімен дұрыстап ұйықтай алмайсыздар, көп ой, не істерлеріңізді білмейсіздер. Прям что мне делать? Мен вообще жол көріп тұрған жоқпын деп прям қиын болып жатыр да енді. Ай, почему-то так трудно. Прям бұл жерде екеуіңіздің араларыңызда прям қазір паузада тұр, барлығы паузада тұр. Эмоция бір көптеген эмоция күшті, екеулеріңіз жоқ болғансыздар. Но потом жаңағыдай араларыңызда адам түскеннен кейін екеулеріңіз кәдімгідей екі жаққа кеткенсіздер. Будущем келе ма? Только некоторое время бір-бірлеріңізге уақыт беріңіздер, барлығы дұрысталсын. Потом келуі мүмкін. Бірінші вариантта қайтып келулеріңіз бір-бірлеріңізге мүмкін. Потому что әлі эмоция болғандықтан, негізінде ол сізді өзіңіздің әйелі ретінде көреді да, болашақ жары ретінде. Бірақ жаңағыдай мыналардың барлығы бітсін, барлығы тынышталсын, потом өзіне келгеннен кейін обязательно шаг жасайды. Просто надо ждать. Сосын қыздарға айтарым, өздеріңізбен айналысыңыздар, не надо там ойбай, тастап кетті болды деп жұта бермей.
өздеріңізге қараңыздар. Лучше. Тогда он придет. Бірақ та ол адам келгеннің өзінде де бірден аяғына жығылып ойбай келді деп өйтудің қажеті жоқ. Өйтетін болсаңыздар өздерінің өзінше болып кетті ана адам ше. Өзінше болып ой, мені күткен екен ғой деп не надо көрсетпей ақ қойыңыздар. Лучше подождите. Просто өзін еркек емес па? Еркек қой. Пусть он сам проявится. Пусть он алға қарай өзі шагтар жасасын. Потом можно қайттан қабылдауға ол адамды. А так былай ойла, сен келдің ғой деп жапа-тармағай жүгірудің қажеті жоқ бұл еркекке. А так күшті сезім бар болған. Прям менің карталарым қиналып кетті ғой. Ужас. Чувствуется. Еще свечаларда бір қатты жанып жатыр да. Негізі ауыр темаларда осылай жанатылар. Прям жылайды. Потому что им трудно. Негатив как-никак барлығы сезіледі. Менің карталарымда прям сезеді прям. Так, екінші вариант. Ой, капец. Самый старший аркан шықты. Өзі барлығын көрсетіп. Да, зависимые отношения. Конечно же, третий человек здесь тоже присутствуется. Потому что барлығы быт болған. Бір мезетте, бір уақытта аяқ астынан сіз өзіңізде түсінбей қаласыз, ол да түсінбей қалады. Сондықтан да прям болды, все, отношение бітті деп ол адам солай ойлайды. Болды, артқа қарай жол жоқ. Басында сіздерде зависимый отношение болғанда бір-бірлеріңізге прям қатты зависеть еткенсіздер ше. Иә. Көбіне бұл жерде айтайын, үшінші адамның сөйлегеннен емес, бір нәрсе дегеннен емес, өздеріңіз бір-бірлеріңізге больно жасағансыздар. Сол үшінде сөзбен болсын, іспен болсын, больно болғандықтан екеуіңіз де жарайды. Құрсап қоя салайық бұл отношениені деп қойғансыздар. Бірақ все равно здесь есть третий человек. И третий человек прям мысқылдап қарап отырды. Ой, все, болды ғой, бітті ғой. Не істейді екен енді екеуі деген сияқты ше. Қайтып қосылуға шанс бар. Просто надо принять то, что ол адам өзгермейді. Ол адамда солай қалай бар, солай қалады. Және де арадағы тайна болады ғой, мысалы секреттеріңіз барлығы ортаға шыққаннан кейін де солайны қабылдап ары қарай үй болып кету, ары қарай бірге жұп болу уже сіздердің өздеріңіздің қолдарыңызда. Вот сол үшін де шамалы вам надо чуть-чуть бір-бірлеріңіздің ықтарыңызға енді күнулеріңіз керек, как-никак. Бірге боламыз десеңіздер, көптеген қиыншылықтардан өтулеріңіз керек. Вот отношения уже дәл қазіргі уақытта сіздер прям в тумане өмір сүріп жатсыздар, да? Не істесем болады, вообще возможность көрмейсіздер араласуға да, просто сөйлесуге де. Бірақ та вам надо постараться. Сізден де шаг болу керек, одан да шаг болу керек. Барлығы взаимно болу керек, сол кезде ғана бір нәрсе шығады. Дәл қазіргі уақытта он думает только ішіндегісін не істесем болады, өмірдегі өзінің жолын істеп жүр ол адам ше. Ол отношениені ойлап жүрген жоқ. Алдағы уақытта қалай өмір сүрсек болады ары қарай, қалай мен жұмыс істесем екен, болмаса там өзінің тірліктерін ойлап жүр да.
отношения емес, өз өзіндегі ішіндегі алай-дүлей болып жатқан көптеген ситуациялар бірден накопилось ода ше, сондықтан да ода бір қиын да оған бұның барлығын көтеріп барлығын по полочкам қою оңай емес. Сол үшін де я бы сказала, күтіңіз, потому что жақсы жұп шығады арада, өте жақсы жұп шығады. Негізінде просто мінездеріңіз шамалы сәйкес келмейді, мындай түсіністік жоқ та, бір-бірлеріңізге қарап бір өзгерейінші деп ойламайсыздар да. Қырсық, екеуіңіз де қырсықсыздар прям. Ой, маған ғана керек па отношения, қойшы, маған керек па, ол да сосын қойшы айналайын деп. Сонымен қиын болып жатыр да. Ай, бірінші мен екінші вариант капец как трудный вариант, потому что екеуіңіздің де мінездеріңіз ауыр екен. Үшінші вариантта бұл жерде қыз кетіп қалған сияқты ғой, жігіт емес. Так, қыз таңдау жасауда. Бұл жерде огненный знакта бір жігіт бар, сосын өзінің кішкентай бала сияқты ұстайтын бір жігіт бар, потом өте салмақты бір жігіт бар. Және де қыз ойлайды, мен бұның қайсысын таңдаймын, да? Бұл жерде қыз таңдап отыр негізі. Осы вариантта қайсысын таңдаймын, менде ухажер көп, бірақ менің жүрегімді жаулаған адам біреу ақ. Сонымен ол бола ма, бұл отношение болмай ма деп ойланып жүр. Но сіз қалаған адам, сіз көзіңіз кетіп қалдыңыз ол адамнан. Потому что ол холодный болды ше сізге, сондықтан да сіз ондайды нағылмаңызда, сізге более көп внимание керек. Сол үшін де сіз мен мындай отношение шыдай алмаймын дедіңіз, кетіп қалдыңыз. Ухажер көбіне көп, бірақ өзіңізде бір андай бір ой бар да, бір идеалыңыз бар ойыңызда ше, маған мынандай жігіт керек, маған сондай жігіт келу керек деген сияқты. Өте әдемі, өте андай милая девушка, поэтому не карталар жақсы мына жерде, просто вам надо определиться, да, не істесем болады. Ары қарай ол жігіт келу, вообще ол жігіт келе ма негізі? Жоқ, әзір келмейді. Жоқ, ол бала келмейді. Дәл сіз күтіп отқан бала келмейді. Басқа жігіттер вот шаг жасайды сізге, бірақ именно сол сіз қалаған адам жасалмайды. Потому что өкпелі ол сізге, сіздің істеген тірліктеріңізге, но он думает, почему она такая сексуальная, почему она меня тянет деп ойлайды ол бала ше. Бірақ іштей он жаңағыдай қалап тұрса да жасамайды шаг, потому что прям мындай гордость жібермейді оның ше. Ой, гордость деген енді баршылық екен мына жігітте. Запись жүріп жатыр ма өзі? Жүріп жатыр екен. Гордость көп екен мына балада. Сол үшін де болашақта шаг жасауға екіталай айтып қояйын. Өйткені келеді, ол за вами сейчас наблюдает, да? Я. Он сізден наблюдает и ойлайды. Я пустила ее деп ше, я пустила ее. Бір шанс болғанда тағы да деген сияқты ой келеді оған ше. Я бы сам обеспечивал бы деген сияқты. Ойбай, разбитое сердце у него прям. Но он как король, как император, он вообще жақсы жігіт, прям серьезный негізі. Ой да жақсы сізге қарай. Просто жаңағыдай екеуіңіздің бір мінездеріңіз неғып тұрды. Сізде де бір прям бір гордость бар, ода да бір гордость бар, бір-бірлеріңізге қарап. Прям бүйтіп қырып қала бересіздер да енді. Сіз басыңыз егіңіз келмейді, ол басын егіңіз келмейді, сонымен мен мында тарт болады да, и отношения рушатся. А так все нормально.
барлығы нормально отношениялар ше. Былай қарасаң жақсы жүріп шығасыздар, арада страсть бар, барлығы бар, просто вы сами это рушите. Прям бір ойбай дейтін бір не жоқ, қорқыныш жоқ та бұл отношенияда. Бір-бірлеріңізді ұнатасыздар. Вот я не понимаю, в чем проблема. Жоқ проблеманы создавать етіп аласыздар. Надо проще жить, люди. Проще. Сол кезде проще қарасаң, барлығы нормально болады. Барлығы тезірек келеді. Так, қыз үзілді кесілді тоқтатқан отношенияны, потому что барлығы күшті болған. Сіздер конфликтный букетный период болған, бала прям сізге шаг жасаған, бірақ то, что үшінші адамның болғандығынан сіздерде алға қарай жылжып болмай қалды, потому что вы подозревали то, что ойбай күмәндандыңыз да, үшінші адам бар сияқты балада деп ше, и үшінші адам реально бар. Я, үшінші адам бар. Сондықтан да сіз кетіп қалдыңыз отношенияден. Все, мен бұндайға шыдамаймын. Я же императрица, менде деген барлық не бар, қалай айтсам болады. Я женственная, я домашняя, я хорошая. Но мен ондай подлостьті кешірмеймін. Ондай нәрсе маған керек емес деп сіз үзілді кесілді кетіп қалдыңыз да. Бірақ та в будущем, все равно как-никак жіберу оңай емес қой отношенияны. Сейчас вы очень холодная, прям разумға салып, мен разуммен шешкіңіз келіп, сондай болып жүрсіз да, жүрегіңізді тыңдамай жүрсіз да. Я понимаю, почему қыз болғаннан кейін біз эмоциональный боламыз, бірақ сіз басқа салып, миға салып жатсыз да, миға салсақ біз эмоцияны жүреміз. Сол кезде все прояснится, да. Ой, вы думаете, что я сильная, я независимая, менің подружкаларым жанымда бар, у меня все достаточно. Сізде енді прям қызға тән бір не бар да, күшті бір мінез бар да. Вот осы неңізден қайтпаңыз, потому что керек емес сізге подлость жасаған адамды кешіріп, сіз оны қанша күтіп, қанша іздесеңіз де, эмоциональдық түрде жүрегіңіз ауырса да, вам надо собериться и барлық күшті жинап ұмытуға тырысу керек, я бы сказала. В будущем сіз оны кешірсеңіз, ничего не выйдет. Сол нәрсені ол қайталайды, я вам скажу. Потому что сіз білмеген әлі қанша секреттер бар оның ар жағында. Сол үшін я бы сказала, не стоит. Оны кешіріп, ол обязательно сіздің алдыңызға сүмірейіп келеді әлі. Ой, кешір мені, мен сені жақсы көремін, мен сені прямо бүлдеге ойраймын деп келеді. Но вам не стоит оны қайттан қабылдауға, потому что здесь сүйілмейтін адам, я скажу. Кішкентай баланың тірлігі, бұл жерде сіз өте умнаясыз ше, а вот он недостоин вас, я бы сказала. Ой, бұл сосын мен айтар едім, бұл өмірде вообще-то барлығымыз бірімізге учитель, иә, біз біреуміз ученик боламыз, біреуміз опыт аламыз, біреуміз бір нәрсені білуге үйретеміз. Сол үшін де келген кеткен адамдарды қатты жүрекке қабылдай берудің қажеті жоқ. Әрине қиын, әрине мен айтуым оңай, әрине, бірақ как-никак қанша қиналсаң да алға қарай жылжу керек, бір жерде тұрмау керек. Потому что прошлыймен өмір сүре берсең, прошлыйын кедергі жасайды алға жылжуға, сол жерде тұрған болады сосын. Иә. Солай. 4 вариант. Барлықтарыңызға рахмет.